Петропавлда орыс жастары арасында облыстық тіл парасат атты байқау өтті. Өңірімізде осымен 10-шы рет ұйымдастырылып отырған шараға 13 үміткер қатысты. Олар сайыста алдымен өздерін қазақ тілінде таныстырды. Кейін эссе жазып, соңында шығармашылық қабілеттерін сынға салды. Галина Жуква мемлекеттік тілде еркін сөйлейді. Ол тіпті Абай Құнанбаевтың өлеңдері мен қара сөздерін жатқа біледі екен. Бойжеткеннің андасында қазақша ән салатыны тағы бар. Бүгінгі сында орыс қызы өз білімін дәлелдеді. Үміткер алғашқы сайыста қазылар алқасына кигіз үйдің құрылысын қазақ тілінде мүдірмей айтып берді. Қазақ тілін мен білемін. Тағы қазақтың ұлтын мен адамдармен сөйлеймін. Қазақтың кітаптары оқимын. Сайысқа біз менің мұғаліммен дайындалдық. Біз өлең жаттадық, тағы да эссе жаздық. Және монолог жаттадым. Орыс жастары арасында ұйымдастырылған қазақ тілі білгірлерінің сайысы үш кезеңнен тұрды. Алдымен үміткерлер өз-өздерін таныстырып, суреттегі бейнені мемлекеттік тілде сипаттады. Кейін қазылар алқасы ұсынған тақырыпты эссе жазып, соңғысында байқау қатысушылары ән айтып өлең оқыды. Бүгінгі өтіп жатқан облыстық конкурсымыз ол орыс жастарының арасында қазақ білгірлерінің конкурсы тіл парасат деген. Ол өңірімізде 13 рет өтіп отыр. Осы бүгінгі сайысымызға аудандардан, қаладан 13 үміткер қатысып отыр. Осындай шаралар жастардың арасында өткізу өте маңызды деп санаймын. Өйткені мемлекеттік тілді бірінші кезеңде жастар білуге тиіс. Сайыс соңында жүлдегерлер мақтау қағазы және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Ал жеңімпаз байқаудың республикалық кезеңіне жолдама алды. Жалпы биыл өңірде Қазақстан халқы тілдерінің облыстық фестивалі аясында 300-ден аса түрлі іс-шара өтпек. Байболат Култанов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.